Сәлем достар, бүгін математикадан ой сергек және сынамақ деген осы 73-ші беттегі есептерді шығарамыз. Бірінші есеп. Бұтақтардан шиелерді үзіп алмай, барлық шиелерді 3 балаға қалай тең бөліп беруге болады дейді. Мінекей, бізде шиелер көрсетіп тұр. Енді осы шиелерді бұтақтан үзбей, біз теңде 3 балаға бөліп беруіміз керек. Ол үшін, теңде бөлу үшін біз шиелерді санап шығуымыз керек. Неше шие бар? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Барлығы 21 шие. 21-ді 3-ке бөлсек, 7-ден келеді. Сонда біз әр балаға 7 шиеден беруіміз керек. Енді 3-те теңдей қылып бөлу үшін біз қараймыз, мына жақта 6 шие тұр, мына жақта 1 шие тұр. Осыны біз бірінші балаға береміз. Неге? Осыны және осыны бірінші балаға береміз, 7. Енді екінші балаға. Мына жерде қараңыз, 1, 2, 3, 4, 5. 5-еу, мына 2-еу, 5-ке 2-ні қосақ 7. Мынаны біз екінші балаға береміз. Сонда бізде мынанша шие қалды. Санайықшы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Осыны біз үшінші балаға береміз. Сонда шиелерді бұтақтан үзбей, дәл осылай 3 балаға бөліп береміз. Түсінікті ғой, теңдей қылып. Енді екінші есеп. Салтанат, Ләззат, Назерке, Арайдың туған күндері 2 ақпан, 10 қазан, 2 маусым, 28 ақпан. Ләззат пен Назерке бір айда туған. Ал Салтанат пен Ләззаттың туған күндері әртүрлі айлардың бірдей күндері. Қыздардың әр қайсын қай айда, қай күні туғанын анықта дейді. Ол үшін, мінекей, қараңыздар. Мінекей, Ләззат бізде туған күндерді осылай жазып алдық. Ләззат пен Назерке бір айда туған дейді. Мына жерде бірдей ай қандай? Яғни ақпан. Мінекей, 2 ақпан мен 28 ақпан. Демек, Ләззат пен Назерке 2 ақпан мен 28 ақпанда туылды. Енді бізде 10 қазан мен 2 маусым қалды. Қыздардан Салтанат пен Арай қалды. Енді қараңыздар. Ал Салтанат пен Ләззаттың туған күндері әртүрлі айлардың бірдей күндері дейді. Бірдей күндер бізде қандай? Бірдей күндері 2 ақпан мен 2 маусым. Ләззаттың туған күні 2 ақпан болса, онда Салтанаттың туған күні 2 маусым болады. Себебі, мінекей айтып тұр. Салтанат пен Ләззаттың туған күндері әртүрлі айлардың бірдей күндері. Мінекей, әртүрлі айлардың бірдей күндері. Ләззат пен Салтанаттың туған күні. Сонда бізде қалады 10 қазан, ал 10 қазан қыздардан қалды Арай. Демек, 10 қазан Арайдың туған күні. Мінекей, екінші есеп осылай. Түсінікті ғой, Ләззат пен Назерке бір айда туған дейді. Бір ай дегеніміз ақпан. Мінекей, жаздық. Ал Ләззат пен Салтанат бір күні туған әртүрлі. Бір күні әртүрлі, мінекей, жаздық. Сонда 10 қазан қалды, қыздардан Арай қалды, Арайдікі 10 қазан. Түсінікті шаре. Енді келесі бізде үшінші. 2 таяқшаны алып тастау арқылы бірде 2 шаршы шығарып алды. Мінекей, суретке қараймыз. 2 таяқшаны алып тастап, бірдей шаршы шығаруымыз керек. Қандай таяқшаларды алып тастаймыз? Біз мына таяқша мен мына таяқшаны алып тастаймыз. Сонда бірдей 7 шаршы шығады. Мінекей, қараңыздар. Осылай мына шаршы, мына жердегі жақ 2 таяқша, осыны алып тастасақ, бірдей 7 шаршы шығады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мына жақтағы 2 таяқшаны алып тастадық. Үшінші есеп бізде осылай. Енді 4-ші есеп. Берілген сандардың арасынан қандай 2 санды алып тастағанда қалған сандардың қосындысының мәні 15-ке тең болады дейді. Яғни бұл жерде біз 9 бен 1-ді алып тастаймыз. 9 бен 1-ді алып тастаймыз.
мінекей 9 бен 1-ді алып тастаймыз. 9. Сонда бізде 8, 4, 3 қалады. Енді қосындысы 15-ге тең бола ма? Тексерейікші. 8 қосу 4, қосу 3. 8-ге 4-ті қоссақ 12, 12-ге 3-ті қоссақ 15 жауабы. Демек, дұрыс, осы сандардың қосындысы 15-ге тең болды. 4-ші есептің шығарылуы осындай. Енді 5-ші есеп қалды. Соңғы есеп. 5-ші есеп. Сатушыда табақшалы таразы және массалары 1 килограмм, 2 килограмм және 5 килограмм болатын кіртастар бар. Осы кіртастардың ең жеңілі мен ең ауырын сатушы таразын бір табақшасына қойды. Екінші табақшасына қалған кіртасты және жеміс салынған қалташаны қойды. Сонда таразы басы теңесті. Жемістер салынған қалташаның массасын анықта деп тұр бізге. Мінекей 1, 2, 5 килограмм. Енді осы ең жеңілі 1 килограмм, ең ауыры 5 килограмм. Осыны таразын бір жағына қойды. Және екінші жағына қалған кіртасты дейді, яғни қалған кіртас 2 килограмм және жемістер салынған қалташаны қойды дейді. Оны біз X деп аламыз. Сонда таразы басы теңесті дейді. Мінекей көрдіңіздер ме? Тең қойдық. Енді біз осы жеміс салынған қалташаның массасын анықтау керек. Осы X-ті табуымыз керек. X-ті табу үшін 1 килограммен мына жақты таразын бір жағы теңдеудің мына жағын шешіп аламыз. Яғни 1-ге 5-ті қоссақ 6 килограмм. Мына жерде енді біз X-ті табуымыз керек. X-ті табу үшін біз 6 килограммнан 2 килограммды аламыз. 6 килограммнан 2 килограммды алсақ 4 килограмм болады. Яғни X бізде 4-ке тең. Енді шешіп тексеріп көрейік. 1 килограмм қосу 5 килограмм тең 2 килограмм қосу 4 килограмм. Яғни 1 килограмм мен 5 килограммды қоссақ 6 килограмм. Және 4 килограмм мен 2 килограммды қоссақ олды 6 килограмм. Екеу теңесті. Сонда жемістердің салмағы 4 килограмм болады екен. Осылай, достар, ой сергекпен санамақтың есептерін осылай шығарамыз. Сұрақтарыңыз болса жазып өтіңіздер.